Ал, былай. Оңғаратып алдық та енді былай. Осы қартады ұрып шайық. Минивен іздеп отқандарға. Сиена 2013 жылғы 11 миллион теңге жазып болған. 707-819-3178 етікші. Мата тап таза екен. Ақыл осындай. Сиена дейді. Кия ма, Кияның қайсысы ол? Люгу бар екен. Кия К7 Корея дейді. 2-4 автомат коробка. 11-507-24-24-094 дегенге болып хабарласасыздар. Мынаны басқанда. 8 100 000 дейді. Сауда жүріп жатыр бір жерлерде ше. Lexus. Базардың қожайыны оқыған Lexus-тар. 5 900 2001 жылғы 777-705-88-80 дегенге хабарласасыздар. ДТП болды ғой, ДТП. Соғысып қалдық. Infiniti Q қаншасы мынау? QX80 дейді. 14 500 000 теңге дейді ғой мына көлік. Объемы да бұның бір жақсы шығар бір. Объемы ғой деген, ә? 5.6 дейді. Lexus-тан салақ. Мынаның тұрғанына ше енді біраз болды еді. Келей, бұл емес па? 6 миллион теңге, 2002 объем, 3 автомат, 777-343-02-12 дейді. Жоқ, басқа екен ол. Мотор жоқта аңмайды тұр ғой. Қытырлап. Капьяты дейді. Оптима. Бұл расырышке деген ау. Рассрочка дейді, рассрочка. Қанша дейді маған? 8. 8? Онда мынау да 8 ғой, онда. Банкпен осы 2 жылын 7 жылға рәсімдейді. 5 жылда төлеп бітсең рассрочка. 2 жылда төлеп бітсең ары қарай қораға кіресің. Деген сөз ғой. Lexus RX 300 23 500 000 теңге деп қойыпты. 741-91-94-14 дегенде. Хабарласып жібересіздер. Көлсайға барсам деген, ә? Камри 47 300 2006 3.5 деп қойыпты. 707-623-83-28 дейді. Қытайлардың туларын іліп қойып, көліктерін кіргізіп қойып жүр осы жерде. Lexus сұрап жатқандарға 570-2011 местный дейді, 5.7 объем, 23 800 741-34-14 дейді. Қытайлардың туын тікті жүр базарға. Газель аламыз дейді. Газель Шымкентке апарып жатыр, Шымкентте тартады. Ол жақта базарға 1-2 газель шығады, ал Шымкентте деген қатар-қатар тұрады. 6 300 000 Kia Cerato 2013 деп қойыпты. 701-326-03 дейді. Міне Китай етістер. Китай етістер. Пакеті мен тұр ғой жарықтықтар. 9 800 000 теңге деп қойыпты. Люкс комплектация. Автосалонда тұр ғой, алып кетіп қойған. Юнин па? Осылар атын білмейші. Юнин па? Винин па? Әй, аттар не айтыр? Аттарын айтыр бір сән бұлардың. Айтыр түр-түрімен, размерімен бар. Бағаларын жазбапты, бір 7 миллион, 8 миллион арақ бері жағы ғой. Ал, офшы мұна. Китайлар. Бұна электро екен. Винин. Юнинг па? Вининг па? Қандай еді? Тілім де келмей қалды ғой. Уулинг, уулинг па? Уулинг, қойдың уулинг сонай вообще. Арт жағы. Хюндайдан ұрлаған конкретно. Вообще сол базарда көліктердің бағалары осындай болып тұр. Kia шықты, Kia. Pegas дейді, Pegas, китайский. Білмеймін енді бұлар. Пока. Сенімнен
сенім нақсамаған шығар. Бірде 4 дейді, 95 аттың күші бар екен. Мына бағасы қанша екен? 7.2. 7.2 екен осы. Пегас. Kia Pegas. Кішкентай екен өзі. Кобальт сияқты. Ай, жарық қытайлар сразу білінеді. Біздің қазақстанның сборкада мынаны сәл жақсау. Бірақ Пегас жоқ қой бізде. Ана туларын тігіп қойған. Жалпы осы бағалар келесінің әсерінен түсіп кетеді ғой. Вообще былай болайын деп тұр. Бір-екі күнде жолға шықсам ба деп қоямын. Неге, не дата? Велик білші. Ыстық көлге. Қалай баруға бола ма, болмай ма? Барып жүргендер бар ма екен великпен? Айтып кетіңіздер, комментарияға жазып. Қандай велик алған дұрыс? Сол вообще. Салам ғой вообще, блог қылып. Жалпы бағалар осындай. Хабарласып көресіздер. Қазақстан Вьюлинг авто көлік сату орталығы дейді ғой. Жақсы вообще. Бұлар печатьді шығара береді екен, либо болып. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Маха